Археологтар қазба жұмыстары кезінде оңтүстік Қазақстан облысының аумағынан осыдан 2000 жыл бұрын қолданыста болған монета тапты. Ғалымдардың айтуынша, бұл көне ақша біздің дәуірімізге 2004-ші ғасырларда қолданыста болған. Онымен ертедегі қаңлы мемлекетіндегілер өзара алыс-беріс жасаған көрінеді. Нумизматикалық жәдігер мыстан құйылған. Ондаған ғасырлардан бері жер қойнауында жатқанымен пішіні еш өзгермепті. Бетіне салынған бедерлерде жақсы сақталған. Тарихи дүние үш бастөбедегі қазба жұмыстары кезінде табылды. Ежелгі қаңлы мемлекетінің орны саналған бұл аумақты археологтар 6 жылдан бері зерттеп келеді. Ғалымдар табылған мыс монета көне мемлекеттің экономикалық және сауда байланыстары туралы молырақ мағлұмат жинауға мүмкіндік беретіндігіне сенімді. Қазба жұмыстары кезінде табылған тиынмен өзгеде құнды дүниелер зерттеліп, зерделеніп болған соң ұлттық мұражайға тапсырылмақ. Подобная монета найдена в нашем регионе впервые. Оңтүстік өлкесінен археологиялық қазба жұмыстары кезінде мұндай тарихи құндылық алғаш рет табылып отыр. Әзірге монетаның қолданыста болған кезеңін тек жобалап қана айта аламыз. Оның нақты дерегі сараптамадан соң белгілі болады.